Елордалық кәсіпкер Владимир Ким орман қалдықтарынан белсендірілген көмір мен тығыздалған отын шығаруға дайын екендігін жеткізді. Зауыт Шушинск қаласында орналасқан. Орман шаруашылықтарымен келісім шартқа отыруда қиындықтар туындаған. Екінші мәселе шикізатпен қамтамасыз ету кепілдігі де қажет. Айта кету керек, белсендірілген көмір тапшы өнім. Қазақстанда 87% импорт есебінен жүзеге асырылады. Аймақ басшысы бұл жобаның өте қажет екенін атап өтті. Это все интересно, что это все реально. Бұл өте қызықты. Мұның бәрі нақты дүние. Бізде 13 орман шаруашылығы бар. Олардың барлығы жеке дара, заңды тұлға болып есептеледі. Оның орташа бағасы 100 теңге. Бір газонды 4 текше метр деп алсақ, онда оның бағасы бар болғаны 400 теңге. Хорошо. До 10 числа вы вносите предложение. Хорошо. Тамыздың 10-на дейін маған ұсыныстарыңызды айтыңыздар. Үнемдеу жағын есептетіңіздер. Кәсіпкер Мұрат Оразалин Бурабай ауданының әкімдігі басқа адамға жалға берген жер телімі оның меншік екенін растайтын бір бума құжатпен келген. Ермек Маржықпаев жағдайды жан-жақты зерттеуді тапсырды. Нина Гатинюк пен Екатерина Азарновалар мектеп бағдарламасына нейролингвистикалық бағдарламалаудың психологиялық тәжірибесін енгізу туралы жаңашыл идеяларын ұсынып отыр. Национальная академия имени Алтынсарина. Алтынсарин атындағы ұлттық академия, отбасылық тәрбие институты, яғни бұлардың барлығы білім министрлігінің құрылымына жатады. Қорытындыны солар береді. Кем дегенде сабақтан тыс үйірме болу үшін біз ең алдымен не туралы айтылатынын түсінуіміз қажет. Тақырыбы қандай болады? Ол қызықты бола ма? Психикасы қалыптаспаған балаға бұл жүйені енгізуге бола ма, жоқ па? Сол жағын жан-жақты қарастырып зерделеу керек. Бұл жерде біз асығыс шешім қабылдай алмаймыз. Біз мұғалімдер жинап, одан кейін барып қана шешім қабылдауымыз қажет. Ермек Маржықпаев 15-42-ке дейін ұсыныстар енгізіп, сараптау жүргізуді тапсырды. Қабылдауға келген Ержан Шашкеновтың мәселесі де назардан тыс қалған жоқ. Пушкин көшесіндегі 4-ші үйдің шатырынан су ағады. Қалалық әкімшілікке, автокөлік жолдары, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасына аталған мәселені бақылауға алу туралы тапсырма берілді. Жапаш Жәкенов 2007 жылдан бері 292-ші болып баспана кезегінде тұр. Бірінші топтағы мүгедек белгісіз себеппен екінші топтағы санатқа ауысты. Мұндай алмастырудың қисынсыз екеніне де шағымдана келіпті. Менің кезегімді ауыстырып жіберген. 15 жыл ішінде екінші айналымда қайтадан кезекке түстім. 10 жыл бұрын менің алдымда 3 майдангер кезекте тұрған еді. Қала әкімдігіне жағдайды зерттеу тапсырылды. Ал волонтер Ербол Қажиевке аймақ басшысы мұқтаж жандарға жан-жақты көмек көрсетіп жүрген үшін алғысын білдірді. Ербол жалғыз өзі көпқабатты тұрғын үйлердің ішіне дезинфекция жүргізген. Көпбалалы отбасыларына азық-түлік себеттерін таратыпты. Ардагерлерді құттықтауды да ұмытпаған. Ақ халатты абзал жандарға гүл сыйлап, көңілдерін көтерген. Айдын Нәжкенов, Сәния Көпжасарова, Дархан Мүжібаев, Көкше, ақпарат.